Сәлем, достар! Бұл «Біліп жүр» каналы. Менің атым Мансуров Айдос. Бүгін сіздерге топ 6 бизнес туралы жайлы айтатын боламыз. Сіздер қандай бизнес жайлы білмей жүрсеңіздер, бүгін айтатын боламыз. Кеттік. Ең біріншісін айта кететін болсақ, бұл жанатын әріптер, сандар. Бұларды туған күнде біреу мамаларыңа немесе достарыңа аттарын жазып сыйлауларыңа болады. Екінші, бұл жіппен өріліп, сәнделіп істелген паластар. Бұларды сатсаңыздар, өте күшті өтеді деп ойлаймын. Үшінші, сәнді жастықтар. Бұлар істелуі оңай әрі әдемі көрінеді. Ер кісілерге осындай клеткалар істеп сатуына болады. Бұл балапандарға, қояндарға арналады. Және де осылай да істеуге болады: газ баллондардан немесе ескі бачоктардан осылай пештер, мангалдар істеп сатуларына да болады. Бұл бизнес жер үйде тұратындарға арналады. Бұл малмен айналысу. Любой малмен айналыссаңыз да, ол сіздің малыңызды ақтайтын болады. Және біз әр мал туралы келесі видеоларда айтатын боламыз. Тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.